Сәлем, YouTube. Бұл InfoKZ арнасы. Компьютер қашан қосылды? Қалай білуге болады? Сол жөнінде айтатын боламын. Ендеше көрейік. Ол үшін жұмыс үстелінің астына барамыз да, тінтердің оң жағын басамыз. Басқаннан кейін диспетчер задачи дегенді басамыз. Соң басқаннан кейін мына жерде производительность дегенді басамыз. Соң басқан кезде мына жерде, яғни барлығы көрінеді. Бұл дегеніміз секунд, бұл дегеніміз минут, мына жерде сағат болады, мына жерде күн болады. Яғни менің ноутбугымды қосқаныма 47 минут өтті. Осылай білуге болады.